Өткен аптадағы өртеніп тұрған тақырыптың бірі Павлодардағы жұтқа ұрынған жұрттың мәселесі десек, осы жетіде де бұл өзектілігін жоймады. Ана жолғы хабарымызда облыс әкімі Ерлан Арын қырға шығып қырылған малдарды тізімдейміз. Шаруалар елді өтірік шулатып жатыр деген еді. Арынның осы аптада арыны қайта бастаған секілді өзі шықпаса да, облыстық статистика департаменті арқылы бір ғана қаңтар айында 539 бас жылқы, 142 сиыр, 86 қой өлді деп мәлімдеді. Осылайша облыс әкімдігі мал шығыны туралы шындықты мойындағандай. Бірақ олардың иіні жібігенмен баяғы сол ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков алған бетінен қайтар емес. Павлодардың енді мәселесін біз тағы да бөлек айтармыз, бірақ жалпы айтқанда бұл жұт деп атқанымыз осы екі ғана шаруа иелерінде болып жатыр. Олардың мәлімдеген 535 өлген малы қазір анықталмай отыр. Оның бар есебі 250-ге ғана жоқ. Қалған мал тұяғы да жоқ, сүйегі де жоқ. Сондықтан бұл жерде кейбір бұрмалаушылық бар. Осы екі егерде шөпте дайындалмаған, бұл қысқа ешбір дайындық болмаған. Сондықтан бұны жұт деп айтуға болмайды. Бұл екі мал иелерінің, бұл мал иелері басқа, олар біреудің малын баққан. Осы малдың көзін білмей қазір енді органдар айқындайтын шығар, қалай жоғалтқан. Осы мал болмағаннан кейін осы жұт деп айқайлап бізге өкімет өтеп берсін деген осындай шара қабылдаған.